Енді қайсы иман абзал деп сұрап атыр. Пайғамбарымыз айтады: сабыр менен кең пейілдік дейді. Аллах субхана тағала Құран-ы Кәрімде: я айюхаллазина аману истаину бис-сабри вас-сала инналлаха маас-сабирин. Ей иман келтірген бенделер, Алладан сабырлық менен, намаз менен жәрдем сұраңдар дейді. Әлбетте Алла сабыр қылушылармен бірге дейді. Осы сабыр туырысында айтсақ, мынау біздің өзіміздің кешеге елімізде де өте көптен көп білесіздер, биылғы жылы өзі біздің Қазақстанға біраз ауыр келді. Ана жерде митинг, мына жерде митингтер. Осында сабырға шақырғанымызда молдаларды жа көпшілік адам боқтады. Сабыр, сабыр дей бересің, 30 жыл сабыр қылдық, үйттік, бүйттік деген неше түрлі жағымсыз әңгімелер болды. Сабыр қылуымызбен бірақ осы нәрселер өтіп кетті. Ешкім өлген жоқ, ешкім қырылған жоқ, бәрі өз жайына келді ме? Келді ме? Келді. Ашы сол жерде мысалы бәріміз ойбай давай бәрін қыру керек, жою керек дегенде қанша қанша адам өлетін еді, қанша қанша адам қамалатын еді. Бір ана бишара көзінен қан жасағатын еді, баласы түрмеде, баласы өлген, қайсы жақсы еді ол? Әлхамдулиллах, ешкім өлген жоқ, ешкім қырылған жоқ. Бірақ осының барлығына сабырлықпенен шешілді ғой. Аллах субхана ва тағала айтып отыр. Аллах субхана ва тағаладан бұл сабырлықпенен және де намазбенен, тіптен сабырлықты намаздан артық алдыңға қойып отыр. Демек, сабырлықпенен кең пейілдік керек адамға. Біздің қазақта айтады ғой, кеңге кең дүние, тарға тар дүние дейді. Ағайындар, біз кең болайық. Кең болайық. Біздің қазақ өзі алдынан аз халық болған, жері өте кең болған. Құдай қазақтың пейіліне жараса жерін беріп қойған да. Қараңыз, біреулер япондарды мақтап жатады, үйтіп атыр, бүйтіп атыр деп тұрып та, біреулер мына шешендерді мақтап жатады. Ана ей, өзіңнің қазаңды мақтайтын уақыт келді ғой. Сол қазаққа асты мен жері, астын үстін бәрін байлыққа толтырып берген Алла емес пе? Алла емес пе? Жоқ, бізге кім тастап кетті? Петр Первий тастап кетті ма? Шыңғыс хан тастап кетті ма бұл жерді? Жоқ, бұны Аллах субхана тағала осы қазақтың кең пейілдігіне бар ғой, беріп қоя салды. Себебі қазақ сондай халық, қонақжай халық. Танымаса да үйіне шақырып, Құдай қонақпыз деп тамақ бере береді. Ол ұры ма? Ол бас кесер ма? Қараңыз, қазақ осындай мейірбан халық, ол жуас халық, ол кең халық. Бірақ оның жынын шығара берсең, әкеңді танытып қоятын халық. Әрбірін өз орнына қойып қоятын халық. Бірақ бұл кең халық. Иншалла, біз кең болуымыз керек. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.